Достар, бәріне сәлем. Сіздермен Асик Про. Ойбай, Асико Про. Бүгін мен өзімнің кузнецімді салдым. Ана шеттерді істеп жатырмын. Мына шеттерді істеп алайын. Сол осы жерлерді істеп жатырмын. Ана жақта обсидианмен алмаздарымды салдым. Обсидиан тапқанмын оған дейін. Бүгін кузнец салып жатырмын өзіме арнап. Осы сияқты саламыз. Мен өзіме осындай кузнец салып алдым. Енді маған басқа үйлер ұнамай кетті. Кузнецімді салып алған соң міне алмаз хлебім, қарным ашқан. Мына еще керек заттарды салып қояйын. Бір кездері керек болуы мүмкін. Сундук қойдым мына жерге. Бұған жасауға енді 2 стак кетті. Еще алмаздың барлығы құтырып кетті. Құртылып кетті. Мыналардың да үйлерін жаңартып беруге болады. Үйлер жаман. Ана бомбе цырық. Мынаның астында бірдеңе бар. Астында бірдеңе бар. Аха, хорошо. Ей, жетер жаңа біреу менің алдыма келіп тұрған. Соны айтайыншы. Ей, жетер жаңа тоқтасай. Ей, жетер жаңа не үшін менің үйіме келіп тұрдың? Мен білесің бе, бүгін цунами болады ғой, білмейсің ба не? Қуасың ба? Жаңалықтарды қой. Жаңалықтарды қор онда. Қар достар, телевизорымды қойған соң бас. Үф, жүгіріп келатырмын, жүгіріп келатырмын. Кім жаңалықтарды көрейінші? Папканың ішінде. Ага, дұрыс. Ой, жаңалықтарды біз. Бүгін ауылдардың бәрінде цунами болып жатыр. Ойбай, цунами! Бункер, бункер, кеттім мен. Достар, мен енді мына бірақ алмазға қанша админнан сатып алу керек десе. Йо, хабар кеттім, дұрыс екен. Хабар кеттім, достар. Мен, короче, творческий админнан творческий сатып алған соң жалғастыратын боламын. Қазірше күте тұрыңыздар. Уф, достар, админнан сатып алдым міне алмаз. Ол еще ертең бір стагын беруім керек екен. Ол 2 сағатқа 2 алмаз алады екен ғой. Мен бірақ 1 сағатқа сұрап алдым, сосын давай мына жерден бастай берейік. Негізі цунами болса маған қиын болады, достар. Осындай негізі жетеді. Цунамидан достар не қорғайды деп ойлайсыздар? Мен ойланайын енді. Оны цунамидан железо. Достар, енді қатты керек емес цунами. Сәл кететін шығар. 30 ба күн ба болатын шығар. 11 ба күн болатын шығар. 5 ба күн болатын шығар деп ойлаймын. Сол үшін кішкентай ғана сала салайық. Онда мынаны қайтадан істеп жүресің. Маған достар бункерді салу оп-оңай негізі. Қатты қиын емес. Қатты қиын деп айта алмаймын бункерді салу. Бүгін цунами болады дейді, достар, ойлаңыздаршы. Менің арнамда цунами бірінші рет болайын деп тұр. Лава цунами келмесін енді, достар. Құдай сақтасын. Осыдан кейін лава цунами келсе, уже оны алмаздан салу керек, достар. Обсидианнан немесе бедроктан салу керек, достар. Қайдағы осындай метрлік жетеді негізі. Сіздерге несі болып тұр ма негізі? Негізі қатты маған ондай керек емес. Ай, бұл железо. Мынау кішкентай болып қалды, достар. Соған тағы да үлкейтіп жіберу керек. Өйткені маған обязательно тамақ та ішу керек, қарным ашады. Кеш жатыр ма дедім мынаны. Қайдағы кеш? Қандай кеш? Құлатып жатқан. Достар, ол цунами Тез келеді деді хабар. Ана хабарда 2 сағаттан соң ба келеді деді. Ай. Өйстіп істеп тастайық тез. Достар, онда ана цунами менің мынауымды бұзып жіберуі мүмкін. Өйткені железо деген тек қана стеналарды қорғайды, бірақ су деген жердің астына кіріп, вообще ол жерді құртып, бәрі жабылып кетсе цунамидің, сонда мынаның төбесі железо қорғай алмай қалады. Соған төбесін, не істесек болады? Жарайды, ештеңе істемей ақ қояйық қазір. Достар, видео аз-ақ болып жатса, соған кешіріңіздер. Қазір аз болса, оған мен кінәлі емеспін. Өйткені бізде цунами болып жатқан соң мен тез соғып жатырмын. Менде сет ноль жасалмайды, өйткені бұл телефон. Ана кодтың не екенін білмей тұрмын. Оның сет нольді Майнкрафтта жасауды білмеймін қарсы. Ана басқалар, анандай дейді, кодты жазу керек ол үшін. Аналардың ана жерге бару керек та. Енді істейік тез. Негізі мынаның коды емес, коды. Иди бұл маған көрінбейді екен, короче. Не көрінбейді. Өйстіп жасай береміз қарсы. Достар, ол мен болам дегенше, мен болам дегенше сіздер лайк пен подписканы басып кетіңіздер. Можно. Өйстіп, жүрейік. Өйстіп жасай берейік. Достар, осындай метрлікте маған жетеді енді, көп күн болмайды ғой. Бір күн ба, келесі ауылдарға да баруым мүмкін, достар. Бұл цунами менің ауылыма ғана емес, бұл цунами басқаларға да барады деп және де хабарды айтты. Тез-тез соғып тастайық енді. Кеш болып жатыр ма? Мына творческий мен істеп алайын тез. Достар, менде қар творческий бітеді уже. Өйстіп істеп берейік. Астына енді тез-тез бүйтіп кіріп, өйстіп тез істеп тастайық. Енді бұның асты деген енді ол оңай деп ана жерді сындыруға сәл қалдым. Өйстіп, өйстіп, өйстіп. Істеймін. YouTube House істеші өтінемін деп жүргендерден істеймін. Ол үшін достар аямай. Енді жетелдер де енді. Жетелдер тез болыңдарсай. Не сен қалай ішіп жүрсің? Ей, алмаз, ойбай, творческий сатып алдым. А, онда бункер жаса, жаса тез. Ойбай. Өздеріңше жасамайсыңдар ма? Мен сендерге жасап бермеймін ғой. По-любому. По-любому. Не бізде дайынбыз. Жоқ. Аяп тұрған жоқпыз сендер. Сендерден. Сендерді мынау Голем құтқарады ғой, голем кетші. Ей, бір ұрып құлатам. Ой, жарайды. Онда кетсе тез. Ай, мына жаққа суды айтса енді. Саты жасау керек әлі маған. Достар, видео ұнап жатса лайкты басыңыздар. Цунами бүгін болады деді, еще ертең деген болмайды деді. Ертең болса видео қайдан қызық болады, ертеңге дейін біту керек. Тез-тез, тез-тез істеп тастайық. Видео енді көп болып жатыр. 10 минут. Болды, достар. Наконец-то енді сатыны тез-тез жасап тастайық, достар. Өйткені бізде уақыт аз. Біз, конечно, уақытты көп қоспау керекпіз, достар. Әйтпесе қазір тез-тез бітеді барлығы. Өйстіп істеп тастайық. Достар, наконец-то біттім. Мына жерді бүйтіп тастаймыз. Болды. Жительдер, осы жаққа келіңдер қазір. Я, я, сен бара бер. Сен бізді ойламай, өзіңді ойла. Не жарайды. Достар, мен бірінші өзімнің компьютер нәрсемді жасап алайын. Өзіме обязательно компьютер керек, достар. Әйтпесе, вообще, видео кімнен күтесіздер? Бізде ютубсыз ештеңе болмайды. Сосын бір какой там мықты қояйықшы, мықты не деген мықты кварциден қояйық, ступени. Кварци ступениден қояйық. Енді мына жақта бір компьютерім тұрады. Мышка қайда? Мышка. Ой, мышка қайда? Ой, мына. Ай, достар, мынауында не алынып кетті? Мышка қайда? Міне мышка. Өзіммен алып жүрейін, өзімді. Мышка. Мына жаққа қояйын. Мышканы мына жаққа қойдым, болды. Пота, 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 мышка деп қойсаң да. Енді бізде тез-тез анауды қояйық, анау. Иә, иә, осы, осы. Ай. Осылай тез-тез жасап тастайық. Цунами қазір келе керек уже. Давай. Достар, болды. Қойдым. Енді болды. Өзімнің ұйықтайтын жерімді саламын. Маған қатты керек емес, енді тамақтарды сундукқа салып қоямын. Маған обязательно керек кровать. Толтырып қояйық, жительдер келу керек. Компьютер ойнап кетсе болды ұрсам. Өйткені ол өзіме енді мына жақтағыларын бөліп тастаймын, бұл жақта өйткені менікі. Мына сундукқа ешкім тиіспейді деген үміттемін. Бұл жақта өйткені тамақ жатады. Кім тиіседі дейсің, тамақ жататын болса. Мынаны да берейік енді, мынаны да керек қой. Болды. Салып қояйық, салып қояйық, қояйық, салып қояйық. Болды. Мына сундукқа еще кровать. Достар, енді мен компьютерімді қойып, енді ол отырамын, кейін соң жалғастыратын боламын. Енді мен күте тұрмын. Достар, далада бір судың дауысы шығып жатыр. Мен ана ана ой ой. Ё-моё! Достар, біздің жерге не болған? Достар! Мына жақтан келгенде дәл ортасынан бүйтіп қысып қалған, аналарға тиюге сәл қалған ғой. Достар, бізде цунами осындай болды. Мен енді губканы алып алдым, және творческийді. Енді су толған кезде алып тастау үшін барлығын. Ё-моё, достар, бізде цунами деген осындай болды. Губканы қойып жіберейік мына жаққа, достар. Бұнда кепсін. Қайтадан аламыз. Қайтадан мокрая губка. Ой, достар, мына жаққа губканы бекер қойған жоқпын. Мына шеттегі бір алып жіберейік. Достар, енді мыналарды енді алуға бір сағат кетеді. Бізде енді осындай цунами болды, достар. Аямай лайк басып кетіңіздер, достар. Мынандай цунами деген өмірімде көрмегенбіз. Майнкрафтта еще мен цунамиді бірінші рет жасап тұрмын. Сіздер ойламаңыздар, не бір рет қана жасадым ғой. Не көп жасадым ғой, ұялып қалмаңыздар. Мен аз бүгін ғана жасап, бүгін бізге цунами келетін білмедім. Бірақ өздері келді цунами. Достар, осымен енді видеоны аяқтамаймыз. Сіздермен біз мынаның бәрін көрсетіп іс шығарамыз. Ай, мына губкаларды да бір сындырып, сындырып қолымызды бүйтіп алып тастайық. Мында көтемін деп. Достар, осындай видео болды бізде бүгін. Ой, губканың бәрін қойып тастадым. Осындай губка тұра берсін. Достар, бізге бұның жасау үшін, бұл жерді жасау үшін енді көп уақыт кетеді. Мынаның төбесіне мініп істеуіміз керек, өйткені обязательно, өйткені мынаның төбесінен су құйылған ба деймін. Мынаның төбесінен келген ба деймін. Хоп, ах, хоппа, хоппа, хоппана, эй, хоппана, хоппа. Үстіп, үстіп, достар, алып атық. Достар, аяғым ауырып қалды. Осындай бізде цунами болды, достар. Менің арнамда цунами бірінші рет болып тұр. Йо, мына жақта цунами құртылатын болды бәрін, құртатын болды. Ой, суға түйе. Осылардың бәрін құрту керек енді бізге. Йо, достар, осының бәрін құрту үшін енді бізге қанша сағат керек екен, а? Сағат кетеді ғой бұған, достар, негізі. Күнде, күннің өзі кетеді бұны жасауға. Жителдер өздері жасаусын енді, менікі емес ғой олар. Жарайды. Достарым ғой, жителдер де істей салыңыз. Үйлерін істеп беремін. Өйткені менде керек заттар бар оған. Бүгін бүгін мен осы жаққа ауылға бүгін көшіп келген соң, бірден осы ауылға бірден көшіп келген соң, жителдер де осы ауылға бірінші рет көшіп келді. Йо, достар, осыны айтса енді, мына цунами болғанына не болды сонда цунами? Не үшін болды? Біздің ауылды басып кетті ғой цунами. Ой, сендерге сундук емес. Мен мынандай губка қояйын деп жатырмын. Житель, ең аманды алып қалдың ба, сәл болсын? Мына төсегіңді аман қалыпсың. Я, я, шошып кеттім қымда, цунамидан. Күшті мына цунами. Өмірімде көрмеппін. Онда кеттім мен, мыналарды тазалай беремін, үйлеріңді өзім жасап беремін айтпақшы. Рахмет, рахмет. Оқасы жоқ. Ай. Мына аяққа қой тез губканы. Тез тересің губканы. Осының кетіру үшін енді ай. Осы үйлерің қирап кеткен ғой достар, мынаған артық. Бункерімізді есігін сындырмапты, хотя ол анандай ағаш болса да сындырып кетпепті. Достар, еще менің анау сынуға сәл қапты, және көріп кеттім анау, ана шыға істейтін нәрсесі. Ол және сынбай сәл болсын қор, ана сынбай қалды деген. Соның айтпақшы, сәл сынуға сәл қапты. Бұл ондай енді қатты цунами болған соң, бұл деген қиын цунами болды мен үшін. Достар, маған бұл цунами ұнады негізі. Өмірім бұл енді Майнкрафтта менде бірінші рет цунами видео шықты. Соған күшті деп ойлаймын. Менде бірінші рет шыққан соң. Хоппа, ай, мына жаққа қоя алмадым. О, қойдым, ақыры дегенде қойдым. Достар, осылай жасай береміз. Жителердің еще үйлерінің анау қирап кеткен, соларды да жасау керек әлі. Шіріп кетті істеген ана. Ой, ана аяқтар да бар ғой әлі. Достар, осындай цунами болды бізде. Басқаларға кеткен жоқ па цунами? Достар, мына цунамидағы судың бәрін істеп біттік. Енді морая губкаларды алып тастау керек, өйткені бізде олар су, содан кейін қайтадан қойып кетуі мүмкін. Олар мына үйлердің де сулардың алдын тазалап тастау керек, өйткені олар көтеріліп астынан сеуіп кетуі мүмкін. Сосын мына жақта бір губка, екі губка, үш губка, төрт губка. Қойсай, қойсай, қойсай. Губкаға секіреміз. Осы сулардың бәрін алып тастайықшы, ана жақтан ақ шешсеңдер ғой. Огородты. Өзімнің достар, бұл жақта огородым бар. Екі, ойбай, екі огородым, я дұрыс, екі. Губкаларды ғана қою керек осы жаққа. Ай, мынауды. Достар, осымен видео бітті. Бізде цунами осындай болды. Осымен видео бітті. Бәріңдеріңізге сау болыңыздар.